Көкшетау қаласындағы мемлекеттік университетте Қазақстан Республикасының адам құқықтары жөніндегі уәкілі Асқар Шәкіров өңір халқына өткен жылы атқарған қызметі жайлы баяндап берді. Былтыр уәкілдің атына 1300 хат келіп түскен екен. Басым көпшілігі Астана және Алматы қалаларынан. Өтініштерде сот шешімдерімен келіспеу, баспана, еңбек және әлеуметтік құқықтарды іске асыру, құқық қорғау органдарының әрекетсіздігі секілді мәселелер өзекті болыпты. Бұл ретте Асқар шағым өтініштің аяқсыз қалмайтынын айтты. Отчет докладывается президенту. Мен жыл сайын елбасыға есеп беремін. Елбасы құжатта көрсетілген мәселелерге байланысты арнайы жұмысшы тобына тапсырма жүктейді. Жұмысшы топтың қатарына мемлекеттік органдармен қоса үкіметтік емес ұйымдардың да өкілдері кіреді. Сондықтан біздің қызметіміз үкіметтік емес ұйымдардың жұмыс істеу тиімділігін арттырады. Мәселен, олар жұмысшы тобы ретінде арнайы режимдегі түзеу мекемелерінде жағдайды өз көзімен көріп танысуларына болады.